Сізде енді қазір мынау жұмыс кестеңізде бос уақыт бар ма? Жалпы ұшып қону ана жер мына жер бағындырып жатырсыз ба енді Қазақстанның халқын? Қанайды қазіргі таңда екі айға алдын ала жаңағыдай выступлениялар сондай. Бұл жалғыз бос күнде біз түсіп қалып тұрмыз ғой, иә? Иә, солай деп істек. Онда мына сұрақ. Халық біздің көрермен, бұл халықтан көрерменнен биік ешкім жоқ. Халық қаласа хан түйесін сояды дейді, сондықтан жұрттан жасыратын да нәрсе жоқ. Ендеше сұрақ. Мерекелік кештерге қанайдың гонорары қанша? Мерекелік кештерге тойға дейді. Тойға қанайдың гонорары басында 150 мыңнан басталды, одан көтердік 300 мың, одан кейін 500 мың көтердік. Қазіргі таңда 800 мың теңге. Жақсы. Енді салық саласын жұмыс істейтін Олжас Отары деген азаматтар солай айтады. Осы әншілер салық төлеу керек дейді. Сіздер төлейсіздер ме? Біз төлейміз, иә. Өйткені бізде ол жерде қанаймен бірге 5 жыл договор. Сол договордың ішінде біздің оны ашық айта беруге де болады. 50% және де сол барлық жасалған жұмыстардың документтерінің налогын төлеп, официально жаңағыдай налогын төлеп жатамыз. Келісім шартқа сәйкес не істеуге болмайды қанайға? Ой, көп ол жерде пункт. Айтыңызшы, үйленуге болмайды. Иә, үйленуге болмайды. Отбасын асырамайсыздар себебі? Жоқ, отбасын асырауға бізде қарсы емеспіз. Негізінде былай. Иә, сондай нәрселер бар. Ең басты шарт қандай? Келісім шарт бойынша. Оны біздер осыдан бір жыл бұрын оқығанбыз, екеуміз бір сағат отырып. Ұмытып қалдыңыздар ма? Иә, ұмытып қалғанбыз. Өйткені біздер негізінде келісім шартпен олай қатты ұстанбаймыз. Бірінші адами тұрғыда, екіншісі сосын барып уже достық, сыйластық дейсіз.